Ассалаумағалейкум, достар. Сіздермен бірге бұл мен Казакро арнасы. Және бізде Free Fire'дағы шынайы машиналары. Бізде УАЗик тура осылайынан көрінеді, ал бізде Free Fire'да өте керемет, оны джип деп атайды. Да, нормально. Өте керемет. Өте ұқсас. Бұл негізі УАЗик деп аталады. Просто это бомба. Просто вау. Конечно, екі дөңгелекті. Бұл соғысқа арналған көлік. Прям логично жасалған. Бізде бұл Lamborghini. Ол бізде қалайынан көрінетінін қазір көресіздер. Өте керемет жүреді, скорость нормальный, жүзбен жүреді еще. Бізде енді Lamborghini. А, жоқ, анау ғой, ә, так. Угу, понятно. Макларен. Так, бізде мынау машина. Пикап. Бұның атын білмейді екен, бұл әйтеуір пикап. Өте керемет, салонды көріп ұрады. Қарасаңыз, салонды көріп отырсыздар ма, көріңіздер. Ал бізде пикап, міне, о май. Внедорожник машина ғой. Бәрі ол, бәрін айырам деп тұр ғой. Бұл бізде енді внедорожник машина. Бізде енді, так, суда жүретін машина. Нормально. Бұның қазіргі заманда алып тастағанда үлкен талай обновление болды. О, міне, вот. Өте керемет суда жүретін машина да, жолда да жүретін внедорожник десе де болады ғой. Ема, қанша тұрады екен мынау, е? Ема, катамаран сияқты ғой. Ема, просто. Рульмен бұрады ғой, ема, как это работает вообще? Так, бізде мотоцикл. Мотоцикл. Мотоциклді бәрі көрген шығар, ә? Мотоцикл. Және бұл бұрынғы обновлениялардағы видеолар сол үшін мынау дұрыстап істелмеген. Ал қазіргі обновление кәдімгідей шынайы істеген ғой, мына бүкіл машиналарды. Бізде мотоцикл. Бізде тура сол мотоцикл. Өте кереметтен істейді, ма. Әдемі дрифтовать етіп жатыр. Фу, саң болып кетті, ема, ә? Қазір тауырымыз жіберіп қалып ұшып кетеді. Сөйтсе де, ема, шынымен. Бізде индустанский бір машина, білмеймін. Индустанский или китайский, ма. Бірақ Индустанның видеоларын, киноларында осындай болмай ма да? Кім келіседі? Видео ұнаса лайк басып каналға тіркеліп отырыңыздар, конечно, ё-моё. Так, осындай тура бізде. Ё-моё, просто тура сондай ғой, ё-моё, екі орындық. Просто это бомба. Бұл примерно индустанский. Бізде қазір монстр трак болады. Ема, осында кім отырған деймін да. Конечно, ешкім. Айттым сіздерден монстр трак. Монстр трак дейтін Германияда шыққан. Да. Тәй жүреді ғой, жолда қанша километр. Бізде монстр трак, айбай, екі машинаны просто мызып өтті ғой, ема. Монстр трак типа андай танктың салмағымен бірде танкпен, ема, просто. Видеоны лайк басып отырыңыздар, көрдіңіздер ме? Ана жерде Германияның туғаны. Көрдіңіздер ма, андай полосын істеп, бұзылып қалса, соны дұрыстап жатыр, авария болмас үшін. Ема, мынау типа мынандай ғой, достар. Иә, каналға тіркел, лайк бас. Сіздермен бірге болған бұл мен, Казакро арнасы. Пока.